Саламатсыңдар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көңіл-күй шаттығы. Біз өткен сабақта жақсы көңіл-күйдің өзімізге және өзгелерге қуаныш әкелетінін, әр қашан барлығымызбен жақсы көңіл-күйде қарым-қатынас жасаудың қажет екенін үйренген болатынбыз. Енді бүгінгі сабақта айналамыздағы адамдар мен жақындарымыздың көңіл-күйін көтеріп, қуантуды үйренеміз. Енді барлығымыз тақтаға қарайық. Бүгінгі сабақтың дәйек сөзі «Жақсыға қарасаң, жаның жадырайды» деген мақал балалар екі сабаққа да тиесілі. Бұл дәйек сөздің мағынасын түсініп, жаттап алған боларсыңдар. Дәйек сөзде айтылған ойды тек қана жаттап алмай, күнделікті өмірде пайдалануға тырысыңдар. Бүгін мен сендерге ақтиын мен қасқыр ертегісін алып келдім. Ақтиын мен қасқыр. Ақтиын бұтақтан бұтаққа қарғып жүріп, ұйықтап жатқан қасқырдың үстіне құлайды. Қасқыр қарғып тұрып, оны ұстап алады. «Мені жеме, жібер» деп жалынады ақтиын. «Жәрәйді, жіберейін, бірақ сен маған жауап берші. Неліктен сендер әр уақытта шат болып жүресіңдер?» Сонда ақтиын, «Мені жіберіңіз, содан соң айтайын, әйтпесе жүрегім дірілдеп сөйле алатын емеспін» дейді. Қасқыр оны босатады. Ақтиын ағаш басына шығып алып, «Сен, қасқыр, залымсың, залымдық ішіңді жандырады, сондықтан әр қашан қапалы жүресің. Біз ешкімге жауыздық істемейміз. Сол үшін де әр уақытта уайым қайғысыз, шат болып жүреміз» депті. Ертегі түсінікті болса, төмендегі сұрақтар бойынша талқылайық. Қасқыр неліктен әр уақытта ашулы жүреді? Ал тиындар неліктен үнемі көңілді жүреді? Қалай ойлайсындар, адам қандай жағдайда қуанышта, шаттықта болады? Өздерің ертегі кейіпкерлерінің қайсынан үлгі алар едіңдер? Неліктен? Сұрақтарға толық жауап бердіңдер деп ойлаймын. Енді балалар, үнемі көтеріңкі көңіл күймен жүрсеңдер, істерің оңға басып, айналаңдағылардан тек жақсы жауап аласыңдар. Қастарыңдағы жақындарыңа қуаныш сыйлайсыңдар. Ал ашулы болсаңдар, ештеңе ұнамай, көңілсіз жүресіңдер. Сол үшін әр нәрсеге қуана білуді үйренуге тырысайық. Айналасына қолынан келгенше көмектесіп, жақсылық жасап жүрген адамның көңіл-күйі көтеріңкі болады. Өзгелерге қуаныш, шаттық сыйлаған адам жақсы адам. Мейірімді жақсы адамның қасына адамдар көптеп үйіріледі. Олар да басқаларға жақсылық жасауға асығады. Енді сабақтан оқып үйренгендеріміз бойынша шығармашылық тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Сендерді кімдер, нелер қуантып, көңіл күйлеріңді көтереді? Суретін салыңдар. Екінші тапсырма. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып оқыңдар. Құрметті оқушылар, біреуді қуанту үшін, оған жақсы көңіл күй сыйлау үшін үлкен іс тындырудың қажеті жоқ. Оған жай ғана күлімсіреп, қал жағдайын сұрап, немесе көмек берсең, яғни қайырымдылық танытсаң,
құрметтесең, ол адам шаттыққа бөленеді. Ол да біреуді қуантуға асығады. Бұл қуаныш тізбегі еш үзілмеуі тиіс. Сонымен балалар, бүгінгі сабақтан үйренгендеріңді күнделікті өмірде пайдаланып, жүректеріңе сақтап алыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар, балалар.